эксперимент жасап жаңа көк шаш өсірсем бе деп шашымды тақырлап алып тастадым. Қалай ойлайсыздар достар, менің экспериментім іске аса ма, аспай ма? Өз ойларыңызды комментарий ретінде жазып подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал мен сіздерге өз ойымды айта кетейін. Менің мынау таз басыма жаңа көк шаш шығады деген далбаса әңгіме. Сол баяғы өзімнің ақша шарласқан қара шашым шығады. Тура сол тәрізді қазіргі Тоқаевтың айтып жатқан ой бай жаңа Қазақстан құрамыз дегеннің барлығы өтірік далбаса әңгіме. Өздеріңіздің де көздеріңіз жеткен болар. Қыс болса жылу жоқ, жаз болса су жоқ, қар еріп жаңбыр жауса болды қалаларды су басып су тасқыны болып жатады. Халықтың мұң мұқтажына түкіргендері бар. Белшесінен кредитке батқан халық, тауарлардың бағасы, газ, бензин, электр энергия, интернет барлығының бағасы шарықтап жатыр да, ал жалақылар болса сол баяғы қалпында өспейді. Енді өздеріңізде ой кетер, я дұрыс айтасың, өзгеріс керек, өзгерісті бірақ қалай жасаймыз деген сұрақ туындар. Бәрі оп-оңай достар, бізге мынау режимнің түп тамырымен көзін құрту керек. Ал ол үшін бізге 4000 ұяшық қажет. Әр ұяшықта орташа есеппен 5 адамнан бар деп есептейтін болсақ, ол 20000 лидерлер. 20000 лидерлер 21 қалада жеңіс митингісін ұйымдастырып, халықты ертіп алып жүре алатын бірден бір тұлғалар. Міне, тек қана осылай ұйымдасып іс-әрекет етудің арқасында ғана біз бір күннің ішінде мынау қанішер режимнің көзін құртамыз. Сол себепті достар, өздеріңіздің сенімді адамдарыңызбен ұяшық құрып, штабқа байланысқа шығыңыздар. Алға Қазақстан!